Ryanair. Ryanair жол бастық. Ryanair-ға сондай бір Орел Ресқа сөзден бері отын болса, сөзіндегі Ресқаның жағдайын қайтылайын деген бір кіші кіріп кейіпіміз бар. Ryanair, Еуропада агентіне бар ең арзандарының бірі. Осы Познан қаласынан Прагаға билетті барлығы 8,5 теңге алдық. 8,5 теңге. Бір максимум 40 мың теңге құртамын деп отырмын. Құзықта бір жарымын боламыз. Аэропорттан түстік, аэропорттан түскеннен кейін қала орталығына бару үшін 656 кроны. Ол деген теңгеге шаққан кезде теңгені 12 теңге. Енді біз автобусқа отырамыз. Кепкеге автобусқа. Қалаға билет алу үшін осындай аэропорттардан шыққан кезде, вокзалдардан шыққан кезде осындай терминалдар болады. Осы жерден келіп таңдайсыз. Біз бай тикет анда бұл жерде жарты сағатқа және де 24 сағатқа барлық көрсетілген. Біз 24 сағаттық таңдайық, бүгінге бізге болса дұрыс болады деп. Енді мына жерге біз яғни эпопемен төлеуім керек, сол үшін үйден өшіремін. Вот дайын, 2,5 теңгеге билет алды, енді бүгінге жүруге болады. All welcome to Praga. Иштеңе жоқ қой, ешқайсы тамаймыз ғой аңға. Біз көргендер ғой, төбе жақтарда болушы еді ғой. Прагаға келген кезде көру керек болатын бірден бір нәрселердің бірі осы танысу үшін дом. Тек қана осындай орта ғасырда салынған ғимараттардың арасында ерекше заманауи ғимарат болғандықтан шығар бәлкім. Бұл жерде Джинджер мен Фред атты бишілер болған, солардың құрметіне осы айнан салған дейді. Ал айнада осындай керемет көрініс. Қызықты факт. Осындай Прагада жарық шамдар, бағаналар деп айтайын ба? Содан барлығына осындай нөмірлер жапсырған. Оның себебі неде деп сұраған кезде, егер де белгілі бір қылмыс орналатын болса, осы арқылы нақты орындарын, уақыттарын үнемдеп, солай жұмыс жасау үшін пайдаланады екен. Прага және чехтар туралы тағы да бір қызықты мәліметтердің бірі. Осылай көріп отырғандай, бұлар пиваны өте көп ішетін елдердің қатарына кіріп, кірмек түгіл олар рекордты жаңартқан халық деп айтсақ та болады. Орташа есеппен алғанда бұл жердің, яғни Праганың тұрғындары бір жолда 160 литр сыра пива ішеді екен. Сұмдық па? Сұмдық. Мына жердің барлығында осындай пойыздар жүреді екен. Прагаға келетін туристердің көпшілік бөлігі осы кафеде келіп тамақтанып сөйлейді. Бұл жерде жаңа айтып отырғанымдай пиваға көбіне пиво ішуге келеді. Қаншама трейлді, рейсті. Сондайлардың үстіне аттап өту үшін мынадай мост жасап қойған, адамдарға мост жасап қойған. Пойыздарға емес. Міне. Осы айнан жөндеп отырады екен мына жақта әпшілеріміз. Әпшілеріміз жөндеп отырады екен мына жақта. Жұрттың бәрін келген мақсат болса, осы айға қарай жұмыс істейтін түсіріп алу. Сосын мына жерге жазып қойған. Мына жерге жазып қойған бұл трейн тикет біздің өзіміздің номерге берілген жерге келеді. Максимум 15 секунд қана тұрады, дәл сол кезде
түсіріп, үлгеріп алыңыздар дейді. Ауызды осында жерін ашу керек сияқты. Ауызды осы жерін ашу керек сияқты. Деген күш тамақтар мұн жерде. Мынау осы кісілердің ұттықтағамы. Кешке бір келетініміз бар осында. Керемет, мына жердің барлығы аса орталықта. Бүкіл туристер осында келеді. Не керек, осы жерден табады ғой. Мына жақта ұлттық музей, мына жақта ең негізгі көше. Прагаға келген туристердің көруі керек болған мүсіндердің бірі бұл Франс кафе. Қалаға Франс кафе. Бұны жасаған Давид Черни деген азамат өте сондай бір осындай мүсіндерді түрлі түрлі көрсеткенде өте қатты ұнатады. Бастан кейінде бірнеше мүсіндерді көрсетіп аламыз. Мына жерде Франс кафе деген бұл кім? Бұл деген жазушы болған өте қызықты, адамдардың ойына келмейтін нәрселер жазатын, сондай ертегі, қиял ғажайып деген секілді нәрселер жазатын болған. Мына жерде 42 түрлі пішін бар, оның басы осыдан қозғалып отырады. Бағымызға орай дәл осы кісінің басы барлығы бір орында тұрған кезде келген екен біз. Негізінде былай ана айтқандай қызық ештеңе жоқ. Биіктігі шамамен 10 метр. Міне Чехияның орталық алаңдары. Осылай адамдар өте көп. Чехияда осынша адам көп болғанымен, туристер өте көп болғанымен, диванда қаншалықты көп ішкенімен, бұл Прага чехиялықтар дүниежүзі бойынша қауіпсіз мемлекеттердің ішінде 8-ші орын алады. Осындай бір тағы да бір жақсы факт. Бұл жерде кезекті Давид Чернидің туындысы Сигмунд Фрейд деген кім? Сигмунд Фрейд бұл жалпы психоаналитика, психоанализ терминдерінің жалпы психологияның негізі қалаушылардың бірі, психологияның атасы деп атады. Сондай бір өзінің ұлы ойшылдығының тарихы қалған, өзінің уақытында көптеген адамдар бұл кісінің айтқан сөздерін ескермеді, бірақ ол кісі өмірден қайтқаннан кейін көптеген ол кісінің айтқан жұмыстарын, яғни дәлелдемелерінің барлығын дұрысқа шығарды. Солардың бірі былай деп айтылған болатын. Балалар 3 жастан 5 жасқа дейін ата-аналарымен, яғни қарама қарсы төменге жас кетін. Жерде Пражинская куранты. Сейчас бастырамын мен сағат. Өзім вообще неліктен кетеді іздедім. Түсінбейсің не екендігі, бірақ мына жерде айтады үш түрлі сағат көрсетеді дейді. Біреуі ай мен жұлдыздардың, екіншісі осы дәл қазіргі таңдағы еуропалықтардың сағатын, үшіншісі тағы сол сияқты бірдеңе. Өте қиын. Жұмыстеп тұруы керек болған, бүгін жұмыс істемейді. Күнде сағат 12-де мына екі жағында тұрған, мына жағында тұрған, есесіне жоғарыда тұрған есіктерінен сол жерден өзіміз мүсіндер шығып. Үстінде шығып соларға өте бір қимыл көрсететін болған, бірақ дәл қазір жасап тұрған жоқ екен. Адамдар көптеп ақша істейді. Дәл осы атқа мінудің ақшасы шамамен $300 бір сағат осы жерде айналу. Мына жер Пражский курант деп аталады. Мына жерде жаңа көрсеткен сағатымыз бар. Астрономия 6 сағат. Мына жақта ескі церковь. Ал мына жерде шексіз лимитсіз дейді ма, қалай айтам? Лифт бар, онда көрсеңіз. Бұл жалпы Чехия славян мемлекеттерінің, славян ұлттарының қатарына кірсе де, бұл жерде көптеген олардың сөздері германдықтардан алынды, және де ол славян тілді болғанымен олардың кейбір сөздері бірдей айтылады десек те, олардың мағыналары әртүрлі болады. Бұған мысал ретінде мына жердегі пазор сөзі, пазор деген сөз ол внимание, назар аударыңыз деген мағынаны береді екен. Пазор! Прагаға келген кезде міндетті түрде көру керек болатын жерлердің бірі бұл Карлов көпірі. Дәл осы көпір, дәл осы патшаның құрметіне салынған.
мен бұл Карлов мосты Прагадағы жаяу жүргіншілердің ең атақты болып табылатын көпір болып саналады. Міне, дәл осындай 16 мүсін көрсетілген және де мына жердегі мүсіндерде кейбір адамдар келіп өздерінің тілектерін айтып жатады. Ал мына жақта біздің келесі баратын нүктелеріміздің бірі Пражский град. Айтқандай бір нақты қай жерде тамақ жедіңіз әлі таппағаннан кейін мына жақтағындай халал тамақтар табу аз болғаннан кейін қолымызда нан мен сола тұрғанмын ғой. Оның бағасы 3000 теңге болды. Базар жоқ 3000 теңге. Жақсы екен. Нан қарасыз. Бұл біздің Прагадағы келген келесі нүктеміз. Прагадағы ең қысқа не только бұл Прагада, бүкіл дүние жүзіндегі ең қысқа көше болып қалады. Және де оған арнайы мына жерде светофор да бар. Мына басу керек болу үшін ол жерге кіре қалмасын, мына жерде жолдың түсісіп болып қалмасын деген мақсатта. Қызық е? Оның алғы 70 сантиметр ғана отырады. Оған келгенесі, қателеспесем 90 немесе 120 сантиметр болған. Сенде жатыр бөлігіміз. Біз келді келесі нүкте Франц Кафкиннің музейіне. Бірақ біздің бұл жерге келген себептеріміздің бірі ол емес. Біздің келген себептеріміздің бірі ол. Мына жігіттер. Бұл кімнің туындысы? Жаңа айтқан Давид Чернидің туындысы. Прикольно, да? Өте осындай пошлы нәрселерді жасағанды өте қатты ұнатқан, білмейсіз неге. Қолын жуып көр. Тартылмек деген. Осы шефтардың ұлттық емес бір ерекше тамақтарын, тағамдар, балмұздақтарын біледі. Көрімді. Бұған да үш кеттім. Бұл жерде Петершинская башня бар. Осы башня келе жатық. Қателеспесем, бұл башняның биіктігін нақты білмеймін, бірақ төбенің өзінің биіктігі 260 метрге жуықтап қалады. Ай! Бар! Бұл башняны жалпы осы Чехияның кезіндегі депутаттары Францияға Эйфель мұнара салып жатқан кезде барды да, оған өте қатты қызықты. Нәтижесінде өздеріңізге де неліктен Прагаға осындай кішігірім бір бөлігін жасап қоймасқа деген секілді тұжырымға келді. Оның нәтижесінде олар осындай бір мұнараны құрастырып шықты. Мына жерден сіз көрінеді ма, көрінбейді ма? Міне, осындай қып жасағысы келген негізінде, бірақ аздап ауытқуларға ұшыраған. Аты да Эйфель. Міне, Эйфель. Бұл біздің мүшеде. Бұл біздің мүшеде қонақ қысымыз бағасы 5000 теңге болды. Жағдайы, конечно, енді күшті емес. 5000 теңге лайықты. Келген кезде бір ерекше есімен қарсы алды. Вот бүтін жаттық, енді шығамыз. Бұл Пражский град кезінде осы
Праганың, Чехияның патшалықтарындағы қандар осы жерде тұратын болған, мисалда тұрған жаңалықтар. Бұл жерде әжептеу күйі шығарылды. Белгілі бір уақытында олар ауыстырып, бұл жерде кәдімгі күннің бәрін жарты бөлігін дұрыс жерде тұрып, қозғалмай, ешкіммен сөйлеспей уақытын өткізеді. Және мәні бар ғой, ондағы ғимараттың биіктігі соншалы асағай өзің басында шапка болса шаптыр жерге қойды. Әбе керек сонау. Una perla del barroco de Praga construida por dos arquitectos, padre e hijo. Cristóbal Dizenhofer y su hijo Kilian Ignacio Dizenhofer también, los mejores arquitectos del barroco que hemos tenido aquí. Luego, si vamos un poquito más hacia la derecha con nuestra mirada, veremos otra iglesia frente a nosotros. Өтірқом нәжері айнатырна. Біз бесконечный лифт. Сол жерге қолдық. Прагада өзі бір-екі жерде бар екен. Мен жерде ешқандай орын жоқ екен. Біз қуан қолдық. Бұл әдәлғаз адамдар қозғаға қолданбайды. Бір-екі кеттік әлі. Мен төменге кеттім. Бұл жерде жалғамыз. Бұл жерде. Бисмилла. Опа. Уху. Бұл жерде секундына 15 секундта бір этажға осында түсіп отырады. Қандай күшті. Қашан салды точносы есімде шыққанда. Қызықты, дәл осы мына жерде. Мен астында даже механизмге кіріп кеттім мен. Мына жер қалайын ат барлығы көруге болады. Ау. Бірінші этаж. Ал нұреке, қай жерге қолдық? Ал коммунизм құрбандарына қойылған ескерткіш. Оны Википедияны оқысақ, мына жетеуі бар ең басында аяқ, одан кейін бері қарай аяқ қолдары жоқтары, ең соңғы мына бүтіні ары қарай азая береді түбіне қарай. Қолы жоқ, аяқ жоқ, ең соңында аяқ қана қалады. Оны Википедияда түсіндіріп қойған коммунизмнің құрбандарына жапа шеккендерге арналған, солардың қиналғанын көрсетеді деп ше. Және мына ортасында мынадай паласада жазылған қанша адам өлген, мынау 4500 бұл қашып барады өлген жаңағы адамдарды. Сосын мында иммигровало деген депортируй етілген адамдар саны мынақта 170938. Сол өлтірілген адамдар саны солай-солай қанша адам жапа шеккен соны көрсетілген. А енді біз қарасақ, оған басқа мағынасынан өзің мағына іздеп өзің түсінгің келетін болса, маған былай сияқты ол. Мынау қазақтарға салатын болсаң, осы ескерткішті. Мынау құрып кетуге қалған қазақтар. Сосын бері қарай жайлап-жайлап өзі реттеліп, ең соңында бүтінделген азаттық алған қазақтар сияқты. Сол біздің де коммунизм уақытындағы солай ма? 32-33 жылдардағы ашаршылықтан жаңағы бай мен кедей тең болады.
деді. И одан кейін ол жалпы 70 жылдың несі ғой, иә? Бізге кішігірім көрсеткен халықтың жағдайы. Міне осындай бір өздерінің, бұл кісілер 1989 жылы өздерінің тәуелсіздігін алды. Одан кейін дәл осы нәрселерді ашып еркін көрсететін болған. Коммунизмге қаншалықты қарсы тұратындығын, Россияны қаншалықты дұрыс қолдамайтындығы туралы көптеген жерлерден Украинаның несінде көрге болады, туларында көрге болады, қазір саяси жағдайларға байланысты да. Тағы да не бар бұл жерде, сосын тағы да бір біздің Нұрекең айтатын қызық бір историясы бар еді. Нұреке, ана розыға бояп тастайтын танкі. Розыға бояп тастайтын танкі, ол Давид Черный деген скульптор бар. Осы қалада оның жаңағы статуялары көп. Crawling Baby, жаңағы төңкеріліп тұрған аттың үстіндегі король, сосын қандай болды, сүйтіп тұрған екі адам, Чехияның карты, Франц Кафки, Франц Кафкидің басы айналатын, қозғалатын, соның авторы ол ең бірінші Brown Nosers. Иә, Brown Nosers деген бар. Соның авторы жаңағы кісі, сол ең басында атақты болып кеткен Совет одағының танкісін, жаңағы танкісін розовый түске бояп тастаған ол кісі, ол осы жаңағы қылығымен, осы істеген әрекетімен Совет одағына, коммунизмге қарсы, жаңағы протест қой енді, қарсы екенін көрсеткісі келген да. Сонымен одан кейін Россияның жаңағы шенеуніктері оған қарсы болған. Сосын осы Чехияның шенеуніктері оны кейін қарай өз үстіне бояттырған, жаңағы кісіні соттаған, бір шамалы уақытқа ғана түрмеде жатқан, содан кейін шыққан. Сосын оны қолдайтын депутаттар, осы Чехияның депутаттары оны қайтадан жаңағыдай, соны қолдау ретінде қайтадан розовый түске бояп тастаған жаңағы танкіні. Ол Совет одағының танкісі негізінде бұл Чехияда орнатылған, Праганы босатқан немістердің бар ғой несінен, соны босатқан деген сияқты символ ретінде қойған ғой енді, босатқан әскер, қызыл әскер, соған ескерткіш ретінде қойылған. Ал оны бірақ жаңағы автор Дэвид Черный деген керісінше көрген, осы Чехиядағы Прага весны Прага дейма, сондай Прага көктемі деген, соны подавлять етуге арналған қару ретінде көрген. Одан кейін жаңағы осы Чехияға басып кіретін қару ретінде көрген. Содан кейін сондай протест ретінде ол розовый түске бояп тастаған. Кейін оны жаңағы сол тұрған жерінен алып тастаған деп оқыдым. Ақыр соңында болмағаннан кейін бояп, бір қайтадан түсін көшіріп, қайтадан оны бояп, осылай болғаннан кейін алып тасталынған дейді. Сол міне Чехиядағы қазір өте бейбіт, өте тыныш өмір сүретін мемлекеттердің қатарында дәл қазіргі таңда дүние жүзіндегі ең еркін, ең қауіпсіз өмір сүретін мемлекеттердің қатарында 8-ші орынды алады. Міне болдақ Прагаға жасаған 1.5 күндік саяхатымыз осымен аяқталды. Өте қатты ұнады, суығын да көрдік, жылысын да көрдік, екі күннің ішінде қаншама пагодан да көрдік. Қажеттен ұнады. Видеода көрсеткеніндей көптеген туристік жерлер бар, келсеңіздер міндетті түрде көріңіздер. Мына жерде көрсеңіздер, шетелдік саяхатшылар өздерінің балаларымен бірге, сыныптарын асығып бірге саяхаттап жүр. Біз де солай саяхаттайық. Ендеше сау болыңыздар.